Қайырлы түн. Хабар арнасында жаңалықтар, студияда Әселі Акбарова. Экзитпул өкілдері күні бойы сайлау учаскелерінде сауалнама жүргізді. Әлеуметтанушылар әрбір сайлаушыдан қай кандидатқа дауыс бергендігін сұрап, сараптама жасаған. Шын мәнінде сауалнама жасырын жүргізілген. Экзитпул мәліметтерін орталық коммуникациялар қызметінің брифингінде Демократия институтының директоры Юлия Кучинская жария етті. По итогам экзитпул. Экзитпул қорытындысы бойынша Қазақстан Республикасы президенттігіне үміткерлердің дауыс жинау нәтижелері мынадай. Нұрсұлтан Назарбаевқа 97.5%, Әбілғазы Құсайыновқа 0.63%, ал Тұрғын Сыздықовқа 1.87% дауыс берілді. Мен елімізді жеңіспен құттықтаймын. Қазақстан өз таңдауын жасады. Қазақстандықтар өз болашағын елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа сеніп тапсырды. Орталық коммуникациялар қызметінен экзитпул жариялаған президенттік сайлау нәтижесі Қазақстан аумағына жаппай тарады. Ал астаналықтар соңғы ақпаратты Қазмедиа орталығының мониторлары арқылы тыңдауға мүмкіндік алды. Ғимарат алдына 300-ден аса адам жиналды. Олардың қатарында танымал журналистер мен қоғам қайраткерлері және Қазмедиа орталығының қызметкерлері де бар. Нұрсұлтан Назарбаевтың есімі аталған кезде бірден флешмоб ұйымдастырылды. Осы сәтте мұнда зиялы қауым өкілдері мен сенат депутаттары да келді. Қатысушылар елбасы басының жеңісін айшықтай, егемендігімізбен егіз ұғым атанған сөздерді айтып, би биледі. Қолдарына жарық шамдарын алғандар таңдау белгісі болып сапқа тұрды. Айта кету керек, мұндай акция еліміздің түкпір-түкпірінде өтті. Президент сайлауындағы Нұрсұлтан Назарбаевтың жеңісін отандастарымыз қуанышпен қабылдады. Президент сайлауының алдын ала қорытындысына сәйкес елбасының жеңісін павлодарлық жастар зор қуанышпен қарсы алды. Керекудің орталық алаңына 1000-нан аса адам жиналды. Олар үлкен экран арқылы естіген жаңалықтарын өзара бөлісіп қуанышқа бөленді. Жастар ел көк байрағының түсі бейнеленген 300 әуе шарын көкке жіберді. Сонымен қатар орталық көшелерде безендірілген автомото шеру ұйымдастырылды. Біздің павлодар өңірінің барлық жастары осы сайлауға барып өз дауыстарын берген болатын. Және де біздің президентіміздің, яғни Нұрсұлтан Назарбаевты шын жүректен осы жеңіспен құттықтаймын. Барлығымыз өте қуаныштымыз. Бүгін павлодар орталық алаңына келіп отырмыз. Елбасының жеңіске жеткенге өте қуаныштымыз. Барлық Қазақстанның жастары Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың қолдайды. Сайлау учаскесіне бару тек дауыс беру ғана емес, мемлекеттің болашағына деген жауапкершілігіңді сезіну. Елордалық сайлаушылардың ойы осындай. Бірнеше сайлау учаскесіне барып, науқанның өту барысына куә болған тілші сюжеті. Астана қаласы бойынша 254 сайлау учаскесі жұмыс жасады. Таңмен таласа тұрып, ел ертеңін таңдауға келген астаналықтар үшін бұл күн сайлау ғана емес, үлкен мерекеге айналды. Бүгін мен үшін өте маңызды күн, азаматтық парызымды атқаруға келдім, өз дауысымды бердім. Өткені бүгін біз өзіміздің мемлекетіміздің болашағымызды қалайтын күніміз деп санаймын. Бүгін бізге бір ең қуанышты күн, өте жауапкершілігі мол күн. Сондықтан бүгінгі сайлау өте бір кең, үлкен маңызы бар сайлау. Астаналық Тимур Ұқсанов отбасымен бірге ұлттық кітапхана ғимаратында орналасқан нөмірі 89-шы сайлау учаскесіне келіп дауыс берді. Егеменді еліміздің ертең үшін, балаларымның болашағы үшін жасаған бұл таңдауымның маңызы зор дейді ол. Келешегіміз үшін өз таңдауымыз жасадық. Барлығы жақсы, балалармен келгесін жаңа кезексіз кіріп тез жасап шықтық, барлығы оңай жасалған. Ал Түркістан қаласының тұрғыны Ерназар Байетов үшін бұл күн ұмытылмас тарих. Ол еліміз үшін ең маңызды сайлауда астаналықтармен бірге дауыс бергеніне разы. Мұндағы халықтың белсенділігі мен ұқыптылығына тәнті болғанын жасырмайды. Түркістан қаласына, Астана қаласына іссапарда болуыма байланысты бүгінгі мынау сайлау күнін Астана қаласында өз таңдауымды жасап, сайлауға азаматтық борышымды өтеп қатыстым. Сайлау өте жоғары деңгейде өтіп жатыр, халықтың көңілі өте көтеріңкі. Айта кетейік, Қазақстан Республикасы президентінің сайлауы еліміздің 9741 сайлау учаскесінде өтті. Әділбек Құламан, Ағабек Қазанбай, Астана. Президент сайлауы Алматыда жоғары деңгейде өтті. Алып шаһардың тұрғындары бүгінгі саяси науқанға белсенді атсалысты. Елге танымал зиялы қауым өнер иелері, спортшылар мен қарапайым халық бір кісідей дауыс берді. Алматы қаласы бойынша сайлаушылар тізімде 1,028,966 адам болса, түске дейін соның 45% дауыс беріп үлгерген.
Бүгін президент сайлауына қатысып дауыс бергендердің арасында жезтаңдай әншілер де болды. Алматы қаласының 251-ші сайлау учаскесіне белгілі опера жұлдызы Майра Мұхамедқызы отбасымен келіп дауыс берді. Ал 351-ші сайлау учаскесінде дауыс берген қазақтың бұлбұлы Бибігүл Төлегенова сайлауға қатысу әр азаматтың міндеті дейді. Бүгінгі күн мен үшін өте маңызды. Өйткені мен Құдайыма мың шүкір өмірдің ашысында түсінде көрген адаммын. Қазір жақсылығымды көріп отырмын. А бірақ та біздің болашақ балаларымыз, немере шөбере, неменелеріміз ешқашан да біздің көрген қиыншылықты көрмесін деп, сол үшін мен қазір бүгін дауысымды беріп отырмын. Солардың болашақта жақсы өмір сүруі үшін. Сондай-ақ өнері қазақты ғана емес, әлемді таң қалдырған әйгілі скрипкашы Айман Мұсаходжаева да өзі тіркелген сайлау учаскесіне келіп, Қазақстан болашағы үшін дауыс берді. В этот прекрасный праздничный день я вот пришла с удовольствием. Сайлау мен үшін мереке. Қараңыз, Моцарттың музыкасы ойнап тұр. Өз таңдауымды жасадым, өз дауысымды бердім. Сайлау учаскесінен Қазақстанның халық артисі, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты, есімі ел аузынан түспейтін атақты Асанәлі Әшімов пен халық артисі, қазақ киносы мен театрының ақсақалы Сәбит Оразбаев та табылды. Күнде жадырап бүгін жақсы, көшеде қуанышты ел марафон жүріп атыр. Осының бәрі халықтың деңгейі, халықтың қуанышы әр уақытта көп нәрсеге жетелейді. Елдің экономикасында халықтың өсу, алға қарай жылжу дәуірлері жүріп атқан кезде өтіп атқан сайлауды мен құттықтаймын. Келешегіміз үшін әрқайсының берген дауысы өзінің келешегіне жасаған жолдама. Бұл сайлауға таңертең ертемен келгеннің өзінде де кезекке тұрдық. Ең қызығы, бұрын ондай болмайтын ғой. Бұл сайлаудың маңызы зор. Біздің болашағымызға, балаларымызға, немере шөберелерімізге, ағайын туысқандарымызға үлкен зор бақыт әкелетті ойлаймын. Бұл сайлаудан қазақ спортының қаранары Ислам Байрамуков те тыс қалған жоқ. Ел ертең үшін дауыс беру менің міндетім дейді Жауырынды батыр. Байқауымша бүгінгі осы сайлау біздің азаматтар осы азаматтық құқын өте белсенді жауапкершілік түрде орындап жатыр. Елдің бәрі көңіл күйі өте жақсы, өйткені қазіргі әрбір азамат өзінің келешегін, ұрпағымыздың келешегін, осы ұлтаралық келісімімізді өркендеуді, одан кейін тұрақтылықты таңдайды. Бүгін Алматыда таңертеңнен мерекелік көңіл күй, ауа райы да сайлау аяқталатын уақытты күткендей кешке қарай құбылды. Жексенбі болғанына қарамастан Алматыдағы 315-ші сайлау учаскесіне халық белгіленген уақыттан бұрын келген. Қазақстанның тарихында қалатын оқиғаға өз үлесімді қосып, болашағымды өзім таңдаймын деген азаматтардың дені түске дейін дауыс беріп үлгерді. Міне бала шағам мен немерелерім бәрі осы сайлауға дауыс беруге келдік. Еліміздің тыныштығы болсын, халқымыз аман болсын деп бәрі міне. Президент сайлауының барысын бақылаған шетелдік байқаушылар бірнеше брифинг өткізді. Олар қандай да бір заңбұзушылық болған жоқ, сайлау әділ әрі тиянақты өтті деп жоғары баға беруде. Мақпал Мадиярова, Алуа Махамбет, Алматыдан. Президенттік сайлаудың алдын ала нәтижелерін әлеуметтік саяси зерттеулер институты да шығарды. Назарларыңызға осы ұйымның директоры Айгүл Садуақасованың қазіргі сәтте Астанадан тікелей эфирде беріп жатқан баспасөз мәжілісін ұсынамыз. Редактор информационного портала «Закон.кз». И позвольте вам представить директора Института социально-политических исследований Айгуль Садвакасова. Сегодня в нашей стране судьбоносный день. Народ Казахстана сделал свой выбор, проголосовал за свое будущее. Уже через несколько часов Центр избирком объявит официальные результаты голосования, объявит имя победителя. Но, как и было заявлено ранее, информационный портал «Закон.кз» заказал социологическое исследование. Основная задача экзит-пулов – это оперативное прогнозирование исхода выборов на основе опроса электората. Экзит-пулы были заказаны Институту социально-политических исследований. Нас интересовало, как проголосовали избиратели. Опрос проходил на основе анонимности. И сегодня мы готовы ознакомить вас с полученными результатами. Поэтому предоставляю слово директору Института социально-политических исследований Айгуль Садвакасовой. Көп рахмет, қайырлы түн, құрметті бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері. Шынымен де бүгінгі күн Қазақстан халқына, Қазақстан еліне ерекше күн деп атап кеткім келеді. Сонымен қатар біздің әлеуметтік саяси зерттеу институты күн барысында сайлау науқаны кезінде біздің
сайлаушылар өз дауыстарын кімге берді, қалай сайланды, қандай өздерінің көзқарастарын білдірді деген сауалнама қойып, бір нәтижеге келдік күннің соңында. Exit poll методикасымен байланысты әлеуметтік зерттеу әдісі сайлау учаскесінің дауыс беріп шыққан сайлаушыларға негізделген, солардың пікірін білуге біз тек қане бір ғане сұрақ қоямыз. Осылайша заң ешқандай шектелмейді. Сауалнама кезінде учаскеден шыққан әрбір бесінші дауыс берген Қазақстан азаматы жауап берді, және бұл толығымен егерде сауалнамаға рұқсат берген кезде ғане біздің интервьюерлер сұрақтарын қойып, өздерінің жауаптарын білдіріп жатты. Қазақстанның барлық аймақтары бойынша біздің сауалнамаға 40 мың респондент қатысты. Жалпы республика бойынша 164 сайлау учаскесі қамтылды. Облыс орталықтары Астана мен Алматы қалалары бойынша барлығы 84 учаскесі, шағын қалаларда 42 және ауыл аймақтарында округтерінде 38 учаскелер қамтылды. Сауалнама жүргізу жұмысына барлық аймақтар бойынша 350-ден астам жуық адам атсалысты. Бір күн ішінде сауалнаманың 4 толқыны жүргізілді. Exit poll қорытындысы 26 сәуір күннің соңында шығарылды. Сонымен бүгінгі біздің қорытындымызбен сіздерді таныстыруға рұқсат етіңіздер. Сауалнамашылардың 97.64% кандидат Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа дауыс бергендерін айтты. 1.59% кандидат Сыздықов Тұрсын Исқақовичқа дауыстарын берген айтты. Және 0.77% кандидат Құсайынов Әбілғазы Қалиақпар ұлына дауыстарын бергенін бізге айтты. Сондықтан осы біздің мәліметтер бойынша қазіргі таңда ең алда келе жатқан кандидат біздің елбасы, президент Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Уважаемые представители средств массовой информации, разрешите вам рассказать об исследовании Exit Poll, который проходил сегодня в течение всего Нью-Йорктегі Қазақстан президентін сайлау бірнеше минут бұрын ғана басталды. Таңғы сағат 7-де Манхэттендегі Қазақстан Республикасының бас консулдығының ғимаратына даңқты отандасымыз Геннадий Головкин алғашқылардың бірі болып келді. Ол ағасы Максиммен бірге дауыс берді. Головкин Нью-Йоркке 16 мамырға жоспарланған кезекті кездесуіне дайындық жасап жатқан Лос-Анджелестен арнайы барған. Приехал проголосовать, исполнить свой долг. Мен дауыс беріп, парызымды орындағалы келдім. Біздің бас консулдыққа келуге уақыт тауып, жылы қарсы алғандар және дауыс беруге мүмкіндік жасағандар үшін алғысымды білдіремін. Дауысымды өзім қалаған үміткер үшін бердім. Лос-Анджелесте 16 мамырды өтетін додаға дайындығыма кетіп барамын. Бүгінгі саяси науқанға ел аймағының тұрғындары да бір кісі де атсалысты. Жұртшылық таңала кеуімнен дауыс беру орнына ағылды. Отбасымен бірге көрші көлем болып бірлесе қатысты. Ғасыр жасынан асқан қариялар да, кәмелет жасына енді ғана толған жастар да ел келешегін айқындайтын маңызды шарадан қалыс қалмады. Маңғыстау облысының ең қарт тұрғыны Несіп Ерінбаева 105 жаста. Мұнайлы ауданындағы Атамекен ауылында тұрады. 7 ұл қызынан 27 немере, 98 шөбере, ал одан 4 шөпшек сүйіп отырған бақытты әже. Көпті көрген кейуана елдің тыныштығы мен ұрпағының келешегі үшін дауыс бергенін айтады. Талай сайлауға қатысып жүрмін. Мен енді өз таңдауымды жасадым. Жаманымыз тыныш болсын, ұрыс қағыс болмасын. Талайды көрді, енді құдай сондайды көрсетпесін. Президент сайлауында Қазақстан халқы ассамблеясының өкілдері де белсенділік танытты. Атырау облысында 16 этномәдени бірлестік бар. Олар тұрғылықты жердегі сайлау учаскесіне отбасы және бірлестіктегі белсенділерімен бірге барды. Өз таңдауын жасап, ел ертеңіне бейжай қарай алмайтындықтарын байқатты. Бүгін өз отбасым және этномәдени бірлестік мүшелерімен сайлау учаскесіне келіп, көпшілікпен бірге өз таңдауымызды жасап жатырмыз. Өйткені біздің бүгінгі таңдауымыз мемлекетіміздің болашақ даму үрдісі үшін аса маңызды деп білемін.
Қарағанды облысы бойынша барлығы 800 мыңнан астам сайлаушы тіркелсе, соның 100 мыңы Теміртау қаласының тұрғыны. Оның жартысынан көбі металлургтердің отбасы. Кеншілер сайлау учаскелеріне ұжымдастарымен бірге барды. Олар жарқын болашақ үшін дауыс бергендерін айтады. Что определить будущее государства? Мен мемлекеттің жарқын болашақ үшін дауыс бердім. Көршілес елдерді қыспақ қалған қаржы дағдарысы Қазақстанға да жетуі мүмкін. Ал бізге тұрақтылық қажет. Сондықтан мен өз таңдауымды жасадым. Живу в Казахстане. Қазақстанда туып өстім, осында ер жеттім. Бұл менің отаным. Металлургиялық комбинатта еңбек етіп келе жатқаныма биыл 32 жыл болды. Келешекте де осылай болғанын қалаймын. Берекелі жұмыс, тұрақты табыс. Тәулік бойы үздіксіз жұмыс жасайтын жедел жәрдем қызметіндегілер саяси науқаннан қалыс қалған жоқ. Ақтөбедегі жедел және шұғыл медициналық көмек бекетінің 500-ден астам қызметкері тегіс өз таңдауларын жасады. Ертемен тұрып осы жұмысқа келердің алдында таңғы сағат 7-де нөмірі 59-шы учаскелік 36-шы мектепте дауыс бердім. Болашақ балдарымыздың бейбіт өмір үшін, халқымыздың амандығы үшін жасанамын, өзімнің 3 балам бар. Медициналық мекемеге тәулігіне 500-ден астам қоңырау түседі. Соңғы 3 жылда жаңа заманауи қондырғымен жабдықталды. 8 реанимобильді көлік те алыныпты. Дәрігерлер ертеңгі күннің бұдан да жарқын боларына сенімді. Бұл денсаулық саласының жоғары ары қарай дамуына және де еліміздің болашағын ары қарай көркейе беруіне экономикалық, саяси тұрақтылық болу үшін біздің қызметкерлер өз қалауын жасап бүгін дауыс беріп келді. Сайлаушылардың бұлайша белсенділік танытуы ауылдағы ағайынның ауызбіршілігін көрсетсе керек. Ал азаматтардың отбасымен бірге мерекелік көңіл күйде қатысуын қоғамның ел болашағына деген берік сенімін аңғартады. Бағдат Бектұрғанқызы аймақ тілшілерінің көмегімен. Анағұрлым уақыт айырмашылығына байланысты Америка құрама штаттарындағы сайлау бөлімшелері жұмысын енді бастады. Дәл қазір ақш астанасы Вашингтоннан біздің меншікті тілшіміз Жігер Сәрсенмен тілдесуге мүмкіндік бар. Жігер, мұхиттың арғы жағындағы сайлау барысы қалай өтуде? Қандай жаңалықтарыңызбен бөлісесіз? Ақш астанасында дәл қазір уақыт түскі бір болды, яғни сайлау шарасы да орта шегіне таяды деп айтуға болады. Сайлау комиссиясының мүшелері болса, дауыс берушілердің белсенділігі әлдеқайда арта түскенін айтуда. Келушілердің көңіл күйі де жоғары, себебі азаматтарымыз ата заң алдындағы өздерінің дауыс беру құқығын пайдалана отырып, өз елінің жаңа басшысы болашақ тағдыры үшін таңдау жасауға барын салып бағуда. Айта кетсек, Вашингтонда Қазақстан Республикасының 159 азаматы сайлау құқығына ие. Олар елшілік қызметкерлері мен жанұя мүшелері, жергілікті қандастарымыз және студенттер қауымы. Дауыс берушілер арасында тіпті ақштың Мэриленд штатындағы әскери теңіз академиясынан да курсанттарымыз келіп, өздерінің азаматтық парыздарын білдіруде. Ал елшілік маңында қандай да бір тәртіп бұзу әрекеттері мен өрескел қылықтар тіркелген жоқ. Вашингтондағы сайлау бөлімшесі талапқа сай жергілікті уақыт бойынша кешкі сағат 8-де жабылады. Сайлау барысы туралы өзге де ақпараттармен біз алдағы жаңалықтарымызда тағы да таныстырып жататын боламыз. Студия. Рахмет, Жігер. Австриялық байқаушыларды дауыс берушілердің сайлаудағы тәртібі таңғалдырды. Халықаралық сарапшы Карл Оллингердің айтуынша, дауыс беруге келген азаматтар темірдей тәртіп сақтап, рет-ретімен өз таңдауын жасаған. Сайлаушылардың бір-біріне жол беріп, кезек-кезегімен кабиналарға кіріп жатқанын көрдім. Сайлауға сіздер жақсы дайындалыпсыздар. Осынау саяси шара алдында барлық учаскелердің жақсы дайындалып, халыққа дұрыс түсіндіру жұмыстарының жүргізілгені көрініп тұр. Германиядан келген байқаушылар Қазақстандағы сайлаушылар белсенділігіне қызыға қарады. Олар Көкшетау қаласының сайлау учаскелерін түске дейін аралады. Жергілікті халық саяси науқанға асқан ынтамен келді. Әлбетте, бұл тұрғыда сайлаушыларды үгіттеу бағытында сайлау комиссияларының атқарған ауқымды жұмысын атап өткен жөн. Тұтас мемлекет үшін маңызды шараға бұқара бейжай қарамай бір кісідей қатысты. Айта кету керек, Қазақстан бүгінде халықаралық аренада ойып тұрып орын алған мемлекет. Сондықтан бүкіл әлем көз тігіп отырғанда қазақ елі өзінің бір мүдде аясында топтаса алатын мемлекет екенін дәлелдеді деп атап өтті германиялық байқаушылар. Біз таңертең ерте сайлау жазаматтардың сайлау учаскесіне ағылғанын көріп таң қалдық. Олар дауыс беру үшін тіпті ұзын сонар кезекте тұрды. Бұл сайлаушылардың Қазақстан Республикасы президентін таңдауда асқан қызығушылық танытқанының айғағы. Біз Көкшетауда халықтың 50% түске дейін ақ дауыс бергенін естіп, тіпті таң тамаша болдық. Бұл өте жақсы көрсеткіш қой. Бізде еліміздегі сайлаушылардың сіздердегідей белсенді болғанын қалар ек. Расымен мен сіздерге қатты қызықтым.
Шанхай ынтымақтастық ұйымынан келген байқаушылар делегациясы Қазақстанның 5 аймағындағы сайлау процесін бақылады. Ұйым өкілдері Астана, Алматы, Көкшетау, Қарағанды, Шымкент қалаларында жұмыс істеді. Бұл өңірлердегі сайлау еш олқылықсыз өтті. Барлығы сайлау заңнамасына сәйкес өте жинақы ұйымдастырылған. Мұқият қадағаласақ та ешбір кінәрат таппады. Әсіресе сайлау учаскесіне келе алмаған ардагерлер, қарт, денсаулығы нашар азаматтардың дауыс беруіне де мүмкіндік жасалған. Астана жас қала болса да тұрғындары толық тізімделген. Бұл орайда әкімшілік халыққа қызмет көрсету мекемесіндегілер тиянақты жұмыс істеген. Астанадағы 7 сайлау учаскесін араладық. Бәрінде сайлаушылар ығыжығы, әсіресе жастар көп дейді. Шанхай ынтымақтастық ұйымының бас хатшысы Дмитрий Мезенцев. У нас у всех единое мнение. Біз сайлаушыларға өзімізді қызықтырған бірнеше сұрақты қойдық. Сайлау туралы ұлттық заңнаманың жеті қадағаланғанына көзіміз жетті. Сондай-ақ учаскелік сайлау комиссиясының құрамында өте жоғары деңгейде дайындықтан өткен кәсіби мамандар жұмыс істеп жатқанына куә болдық. Біз әрбір сайлау учаскесіндегі журналдардың мөрленуі қатаң талаптармен жүзеге асқанына көз жеткіздік. Дауыс беру үдерісін байқаған Ислам ынтымақтастығы ұйымының өкілдері сайлау барысын жоғары бағалады. Бас хатшының кеңесшісі Эмхемет Эгледи саяси оқиғаның ел тағдыры үшін ерекше маңызды екенін атап өтті. Жоғары лауазымды мейманның пікірінше, Қазақстан ауқымды шараны абыроймен атқарды. Сіздер айтарлықтай ауқымды жұмыс атқардыңыздар. Саяси оқиғаның маңызын ескердіңіздер. Барлығы жоғары деңгейде ұйымдастырылып жатыр деп есептейміз. Әзірге осы, еске сала кетейін, жаңалықтарымызды хабар арнасының сайтынан да көруге болады. Эфирде қайта жүздескенше.